Шыны түтікшедегі газ молекулалары N және сол шыны түтікшедегі газдың зат мөлшері мен Авогадро тұрақтысы арасында өзара қандай байланыс бар? Енді біз газ күйінің теңдеуін кішкене түрлендіреміз. Na саны және К универсалды тұрақты шамалар. Ендеше, олардың көбейтіндісінің мәні де тұрақты шама болып табылады. Сондықтан біз оны R деп белгілеп, универсал газ тұрақтысы деп атаймыз. Универсал газ тұрақтысының R мәні қандай? Жауабы мұнда көрсетілген. Нәтижесінде біз газ күйінің теңдеуін PV ню RT түрінде жаза аламыз. Бұл өрнекті кейде Клапейрон теңдеуі деп атайды. Шамамен алғанда, қалыпты жағдайда кез келген газдың бір молі 22,4 дециметр куб көлемді алады.